кірмейсің, кірсең шыға алмайсың. Бұл қиял ғажайып оқиғаның желісі емес. Елорданың тірлігінің бүгінгі көрінісі. Карантин жарияланғаннан кейін бас қалада барлық бағыт бойынша қатынас тоқтады. Алайда бұл қағидат бәріне бірдей емес. Кіріп шығуға құқылы адамдар санаты да бар. Мұнда ерекше мәртебеге ие болған кімдер? Пойызбен ұшаққа билет алып қойғандар қайтпек? Жалға сен оладан білеміз. Қалада карантин, көшеде маскарад, вокзалда дүрбелең. Мейрам қуғандар емес, аурудан қашқандар. Елорда жабылат дегенде естіп алған жұрт жедел билет алуға, енді бірі билеттерін өткізуге асығуда. Тек Астана мен Алматы емес, ел тарихындағы мұндай тұңғыш жағдай болғасын, шенділердің өздері де абдырап қалған сияқты. Себебі бас қала әкімі Алтай Көлгінов мәлімдеме жасағанда, кімнің кіріп шығалатыны туралы тіс жармады. Ал оның тәртібін жауапты министрлік түн жарымда бірақ жариялады. Аталған қалалар аумағынан адамдардың әуе, темір жол және автокөлікпен кіріп шығуы шектеледі, бірақ келесі санаттағы тұлғалар үшін қолданылмайды. Қаладан шығып кеткен Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларының тұрғындары қалаға оралған жағдайда, қалаға кірген басқа өңірлердің тұрғындары қаладан шығатын болса, ел аумағына кірген шетел азаматтары елден шығатын болса, шетелдіктер Қазақстан Республикасында тұруға ықтияр хаты бар тұлғаларға, шетелдерге шығып кеткен Қазақстан Республикасы азаматтары Қазақстан Республикасы оралған жағдайда. Емделу үшін шетелге шығатын ел азаматтарына, олардың денсаулық сақтау мекемелердің растаушы құжаттары болған жағдайда. Елдің және шетел мемлекеттерінің дипломатиялық қызметтерінің персоналы және олардың отбасы мүшелеріне, сондай-ақ Қазақстанға сыртқы істер министрлігінің шақыруы бойынша бағыт алған шетел мемлекеттерінің және халықаралық ұйымдарының делегация мүшелеріне, пойыз және локомотив бригадаларының мүшелеріне, сондай-ақ темір жол тасымалы процесіне қатысатын тұлғалар, әуе теңіз көліктерінің экипажына, халықаралық жүк тасымалын жүзеге асыратын жүк автокөлігі құралдарының жүргізушілеріне, Қазақстан Республикасы азаматтарының отбасы мүшелері болып саналатын шетелдіктерге, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында жұмыс істейтін, қала маңы аумақтарында тұратын тұрғындарға, әуе және темір жол транзиті қатынасымен жүрген Қазақстан Республикасының азаматтарына. Кіріп шығу жоғарыда айтылғандарға ғана рұқсат. Ақпарат уақытылы таратылмағасын адамдар вокзалдардың ішін торуылдап алған. Сағат түнгі 12-ге таяп қалғанына қарамастан жас пен кәрі бәрі ұзын сонар кезекте тұрды. Тіпті сол кезек үшін жанжалдасып жатқандар да болды. Көбі алдағы мейрам демалыстарына жан жаққа шығуға билет алып қойғандар. Енді өткізуге келіптір. Той жасауға да тыйым салынды, жолда жабылды. Амал қанша. 22 наурызда қыздату болатын той. Қаншама халық, біреудің аяғы ауыр, ешкім ешкімге қарамайды, бәрі ашулы, бәрі жұмыстан кейін. Қазір кезде келдім, 2 сағат тұрдым. Очередь болды. Қазір келдім, тағы да очередь, қашан келемін? Очередь тұратын уақыт жоқ, үйде балаларым бар. Көңілі ашулы, қабағы қатулылар қатарында қазекемдер ғана емес, шетелдіктер де бар. Өзбекстаннан келген өз ағам кеше ғана Астанадан Ресейге билет алған. Транзиттік жолаушыларға шектеу болмайды делінсе де, бұл азаматқа жауап беретін ешкім табылмады. Пойыз жүрмейтін болыпты. Мы сказали, не останемся в Казахстане, сказали, вы проедете. И что мы что должны делать? Билет куда сдавать? В Россию должны были уехать. Сегодня? Сегодня. 4-5 раз спрашивали. Сказали, что все нормально будет. Что должны делать, не знаем, куда обратиться. Биткон цифрландыруың бар болсын деген бір топ заманауи технологияны қарғап сілеп жатты. Электронды билет алғандар енді соны керегіне жаратайын десе, вокзалдың ғаламтор жүйесі істен шығып қалған. Ал билет үшін төлем картасынан ақша алынған. Электронды билет алды, оплатили полностью, но вот этот билет нам не дают. База вот эта, сама система. Не дали билет. А деньги со счета сняли. Вот из-за этого я сюда приехал. 3 часа сегодня ночью. Пожалуйста, онлайн-сервис, потому что детские билеты привязаны к билетам матери. И поэтому нереально сдать. Приходится стоять в очереди. Анау жерде біреудің үйі өртеніп жатыр екен, барып қойдың басын үйітіп алайын деген сияқты пиғылдағылар да табылып жатыр. Мәселен, индрайвер арқылы тасимын деген таксилердің хабарландыруына қарасаң, елордадан апарар құны алды 20 мыңнан бастап 150 мыңға дейін жетеді. Ал алдын ала билет алып жоспарының дал-дұлы шыққандарға өкілетті орган құнын өндіріп береміз деп отыр. Жалғас Сенолла, Марат Бейсов, Атамекен, Бизнес арнасы.